Облыс бойынша 1583 төсек орын дайындалды. Ауруханаға жатқызу кезінде пациенттердің төмендеуінің оң динамикасы байқалады. Бүгінде жатын орындардың жүктемесі 37% құрайды. Наибольшее количество пациентов сейчас. Пациенттердің ең көп саны 122. Олар инфекциялық аурулар орталығында. 89-ы Көкшетау қалалық көпсалалы ауруханасында. Облыстық көпбейінді ауруханасында 53. Облыстық фтизиопульмонология орталығында 47 адам ем қабылдап жатыр. Пациенттердің жалпы саны 589 адам. Бір тәулік ішінде ем алушылардың шамамен 45-і жазылып шығады. Облыс бойынша коронавирусқа қарсы вакциналау үшін 24 егу пункті дайындалды. 19 ақпанға дейін 1300 адамға екпе салу жоспарланып отыр. Барлық қосындар қажетті жабдықтармен қамтамасыз етілген. 38 мұздатқыш камера қойылыпты. На сегодняшний день, значит, привыто около 700 человек уже. Бүгінгі күні 700 адамға екпе салынды. 140 жылжымалы термоконтейнерлер дайындалды. Жалпы сыйымдылығы 3500 литр. Пункттерде респираторлық инфекциялардан қорғаудың барлық шаралары сақталған. Облыс бойынша барлығы 62 медбике жұмыс істейді. Сонымен қатар резервте 30 медбике бар. Олар арнайы аттестаттаудан өтті. Қазіргі уақытта медицина қызметкерлері вакцинациялаудан өтіп жатыр. Сондай-ақ педагогтар, жергілікті атқарушы және құқық қорғау органдарының өкілдері өз еркімен вакцинация қабылдап жатыр. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше, абырой болғанда вакцинациядан кейін ауыр жанама әсерлер тіркелген жоқ. Абзал Жұмабек, Зарина Дүйсекеева, Василий Брежников, Жамбыл Балтаев, Көкше, ақпарат.